Киім адамды қоршаған ортаның қолайсыз әсерінен қорғайды. Терінің бетін механикалық зақымданудан, ластанудан сақтайды. Қазіргі таңда киімнің түр-түрін кездестіруге болады. Оның ішінде балалар киімінің алар орны ерекше. Ерекшелігі сол балалар киімінің бағасы мен сән сапасы үлкендердікінен еш қалыспайды. Дүкендерде қаптап тұрған түрлі киімдердің барлығы бауыр еті баламызға кигізуге қаншалықты жарамды. Біз дұрыс киім таңдай білеміз бе? Жас Дәурен бағдарламасының кезекті саны балалар киімі жайлы болмақ. Бүгінде балалар киімі ерекше сұранысқа ие. Балалар түрлі түсті суретке толы заттарды бірден ұнатып, алғысы келетіні тағы бар. Алайда ата-ананың қадағалауынсыз тек баланың таңдауымен алынған киімдер аса сапалы бола бермейді. Балаға киім таңдау барысында көпшілігіміз белгілі бір өлшемдер бойынша ғана таңдау жасайтынымыз рас. Жалпы балаларға киім сатып алар кезде ең алғашында қарапайым халық ретінде бірінші барып киімнің дизайнына қараймыз. Дизайн ұнап жатса, батасын көреміз, ол жазғы мезгілге терлетпеу керек, аллергия бермеу керек біріншіден. Одан қай жақтыкі, Турция ма, Корея ма, қазіргі заманда, енді корейский жақсы да, кішкене денеге бәрі аллергия ештеңе бермейді, ХБ түрін аламыз. Одан тігісіне қарайсың, енді ұнап жатса, оңен бағасын сұраймыз. Егер бағасы қол жетімді болып жатса, әрине, қымбаттар да бар. Егер ұнап жатса, керемет сапа жоғары болса, қымбатты да ала береміз. Енді арзан болса, арзанында алғанда жақсы да. Ең алдымен әрине бірінші көзге түсетіні киімнің түсі, түрі. Сосын қасына жақындап келіп, ұстап көреміз сапасын. Сосын енді киіп көреміз, жарасымы қалай екен. Содан кейін барып, шешіп таңдаймыз ғой киімді. Көбінесе киімдерді мынау детский мир дейміз ғой, балалар әлемі деген үлкен дүкендер бар, сауда үйлері, сол жерлерден аламыз. Содан кейін Долорес деген үлкен бір дүкендердің жүйесі бар. Сол дүкендерде бүкіл мынау спорттық киімнен бастап түрлі әдемі көйлектер, пальтолар, сол сияқты тағы да жақсы-жақсы киімдер, сапалы киімдерді аламыз. Ол жерде көбінесе түріктің және итальяндық киімдер сатылады. Ал аяқ киімнен Тифлани деген түріктің бренді бар, сол жерден аламыз аяқ киімді көбінесе. Сосын Интертоп деген дүкен бар, сол жерлерден аламыз. Маталардың түрлерін балалар киімінің өндірісінде пайдалану олардың физикалық гигиеналық көрсеткіштеріне, қалыңдығы, массасы, көлемдік массасы, кәуектілігі, ауа және бу өткізгіштігі, ылғал сақтағыштығы және жылу өткізгіштігіне байланысты болып келеді. Баланың киімі өзінің конструкциясы және материалының физикалық гигиеналық көрсеткіші бойынша жас мөлшерінің анатомиялық, физиологиялық ерекшелігіне, іс-әрекеттің түріне және метеорологиялық жағдайға сәйкес болуы керек және оңай киіліп, оңай шешілетін бала тәрбиесінде эстетикалық таным қалыптастыруға жағдай жасаған абзал. Хлопок және лен. Лен матадан жасалған киімдер алатын болсаңыз, олар сіздің жуғаныңызға да, өтіктегеніңізге де ең жеңіл, ең ауа өткізіп тұратын, ең бастысы балаға қажет нәрсе. Сондай жақсы мата, сол матадан тігілген киімдерді алуға кеңес берер едім. Және де қазір мысалға джинсовый мата дейміз ғой, сол джинсовый матадан тігілген көйлек менің қызым өзі алды мысалға таңдап. Бірақ ол оны балабақшаға бір рет кигеннен кейін екінші рет киюден бас тартты. Себебі ол оған ыңғайсыздық тудырды. Оның еркін қимылдауына, жаңдай қимылдап қозғалуына, секіріп ойнауына кедергі келтірген себептен екінші рет ол оны киюден бас тартты. Сондай ақ міне қазіргі үстінде киіп отырған көйлегі трикотаж дейміз. 100% трикотаж, хлопок. Бұл көйлегін ол қуана киеді. Себебі қимылдап ойнап, секіріп, жүгіріп ойнағанына өте ыңғайлы. Және жеңіл, ауа өткізіп тұратын, ыстықтатпайтын сондай осындай хыбым көйлектерді алуға кеңес берер едім. Жаңа туған сәбилер мен сәбилер жасындағы балалардың, яғни 28-ші өлшемге дейін іш киімдерде химиялық жіп қосылмаған болу керек. Бастауыш мектеп жасына дейінгі жастағы балалардың киімінде ол 30%-ға, одан жоғары жастағы балалардың киімінде 50%-ға дейін рұқсат етіледі. 30-шы размерге дейінгі суға түсуге арналған костюмдер мен спорт киімдері тек қана табиғи жіптерден жасалғанына аса мән бергеніңіз жөн. Негізі мен өзім бала күнімде киімге өте талғампаз болдым. Өзім жалғыз қыз болдым 5 жылдың ортасында. Сондықтан да мен киім өте көп болды. Оны ешкіммен бөліспеймін, өзім қалаған киімді киемін. Менің мамам кейде күлетін, бұл қыз түске дейін ақ көйлек, түстен кейін көк көйлек деп кет деп.
Сол айтқандай, өзім таңдайтынмын мамамен бірге жүріп, қалаған киімімді алатынмын. Енді қазір өзімнің де балаларымның талғамы бұл жаман емес, кішкентай болса да шамамен стильді сезінеді, түстерін өздері таңдайды, сүйікті түстерін. Әрине, мен оның сапасына мән берем, бала білмейді ғой, бала көбінесе киімнің түріне түсіне қарайды да, мен мына киімді алам деп тұрып алады. Мен айттым, қызым, бұның матасы жақсы емес, ертең өзің кигенде жайсыз сезінесің өзіңді деп түсіндіріп, жаңағы енді ұлымыз үлкен 20-да, ол енді өзі таңдай береді. Қазір қызымыз 8-де, 3-ші сынып оқиды. Сол қызыма енді ана сапасы жағынан матаның сапасына қарап, ары қарай өзім ақыл кеңесімді айтып, солай бірге таңдаймыз. Балалардың ең жиі киетін киімі мектеп формасы. Мектеп формасы ең алдымен ыңғайлы болуы тиіс. Егер киім ауа өткізбейтін болса, баланың денесі терлеп, өзін ыңғайсыз сезінеді. Синтетикадан тігілген киімді киген оқушының тынысы тарылады. Ал бұдан келіп, баланың оқу үлгерімі нашарлап, сабаққа деген ынтасы төмендейді. Бүгінде қара базардағы жан-жақтан жеткізілген мектеп формаларының барлығы белгіленген талапқа сай емес. Сондықтан ата-аналар сапасы төмен мектеп формалары мүмкіндігінше балаларына кигізбегені жөн. Күнделікті, мысалға, күнделікті киетін түс ол ашық түстерді, балаға барлық түсті ашық түсті кигізе беруге болады. Ал енді ұйықтар кездегі киетін киімдері ол пастельный тон дейміз ғой. Сондай жандай көгілдір, ашық жасыл, ашық күлгін түсті киімдерді кигізген жақсы ұйықтар алдында. Неге? Себебі ол түстер баланың жаңағы баланы тыныштандырады. Ол түстер баланы тыныштандырып, жаңағы жақсы тыныш ұйықтауына әсерін тигізеді. Ал енді бір кешке, тойға баратын болсаңыздар, ақ түсті, жаңағындай күлгін түсті көйлектерді кигізген дұрыс. Қазақта ағаш көркі жапырақ, адам көркі шүберек деген ақыл сөз бар. Киім адамның өңін ашып қана қоймай, оның ұятты жерлерін жасырады. Адам киген киіммен көрікті көрінетіндігі анық. Таныған жерде өң сыйлы, танымаған жерде тон сыйлы деген нақыл сөз осыдан қалса керек. Ұлтымыздың киім үлгісі адам жасына, жынысына қарай бөлінуі де озық мәдениеттің бір үлгісі болып саналады. Қос етек, бұраң бел деп халық әндерінде арулардың киім үлгісін айтатын болса, әжелеріміздің көркі ақ кимешек, шылауыш болған. Асыл дініміз исламда киімге байланысты көптеген толғамдар бар. Мен қызым менді, мен ана шорты дейміз ғой. Әлі кішкентай ғой деп қысқа шорты алып берген ғой. Былтыр сөйтсем қызымның өзі, мама, неге бұндай қысқа шорты алдыңыз, мен бұндайды кимеймін, маған жаңағы мынандай ұзынырақ бриджі алдыңыз деп, соған бір қуанғанымыз бар, қызымыздың өзі ақ біліп тұр деп, та? Сосын табасы ұрсып маған, әні қызымның біліп тұрған нәрсесін сен білмедің бе деп, соған риза болғанымыз бар. Сол көбінесе етек жең ұзындау киімдер, әрі күн терісі күйіп кетпеу керек, жұқа сондай ауа өткізетін сондай киімдер таңдау керек шығар. Қыз балаларға киімді жалпы алғанда уже жасы келе бастаған кезде жабық киіндіруге тырысамыз. Қолы кішкене ұзынырақ, тізеден төмен. Енді кішкентай кезінде енді киімді көйлек кигізесіз. Ол балаларға енді бәрі белгілі ғой. Кие береді ол қыз балалардікіне қарағанда ол дарттық жеңілірек та. Шорты, жаңа джинсы, шалбар, футболка кие береді. Әр мезгілге әртүрлі киімдер. Қыстық киімнің өзіне де қараймыз. Ана куртканың ішіндегі құрамы жаңа синтифон болмау керек. Синтифон терлетеді себебі. Пух болса, ол не жауратпайды, не терлетпейді өзіңіз. Соған қарап аламыз. Балалар киімдерінде қалың, ыңғайсыз тігістер, қатты, тар резеңке баулар болмауы керек. Жазда климаттық жағдайларға байланысты балалар бір немесе екі қабат киім киеді. Бірінші қабаты іш киімдер, екінші қабаты көйлек, жейде, шолақ, шалбар, юбкалар. Жаздық жейде көйлектерге арналған маталарының да қасиеті. Іш киімдікі сияқты жұмсақ, ауа, бу өткізгіштігі, ылғал сіңіргіштігі жоғары болу керек. Жаздық киімнің пішімі кең және киім асты аралығын жақсы желдететін болуы керек. Жаз киімдеріне қысып тұратын белбеулер, резеңкелер, биік жағалар салуға болмайды. Ендеше, бауыр еті баламыздың денсаулығына кері әсер келтіретін киімдерден сақ болайық.